Қайырлы күн баршаңызға. Сіздермен Сандуғаш, мен арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен голубцы тағамын жасайтын боламыз. Тәтті бұрыштар ешқандай бөлінбей, күріші нормасында, артық ешқандай майсыз әдемі пісірудің жолымен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Мінекей аз ғана құйрығымызды майдалап, осылай кішкене кубиктап турап алатын боламыз. Және де пияздарымызды турап аламыз жіңішкелеп. Қызып тұрған қазанымызға майда етіп турап алған құйрығымызды қуырып алатын боламыз. Қуырылу барысында өзінің аз ғана майы бөлінетін болады. Енді осының үстіне пиязымызды салып жақсылап қызарғанша қуырып алатын боламыз. Мінекей бізге осы аз ғана құйрықтың майы жеткілікті болады, себебі фарштың құрамында өзінің майы болады. Сонда фарштың өзінің майы бөлінетін болады. Бізге сол үшін қуыру барысында артық ешқандай май қажет болмайды. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай салатымызды салып аздап қуырып алдық. Енді оның үстіне суымызды құятын боламыз. 4 литр шамасында суымызды құйып, енді бетін жауып қайнатуға қалдыратын боламыз. Мінекей енді тәтті бұрышымызды көріп тұрғандарыңыздай басынан кішкене ұстап айналдыра жаймен басып тартып қалсаңыздар, мінекей осылай әдемі бүтін болып алынатын болады. Бұл сіздерге лайфхак ретінде болсын. Мінекей осылай барлық тәтті бұрыштарымызды тазалап аламыз. Және осы тәтті бұрыштың ішіне салынатын пиязымызды мінекей 2-3 бөлікке бөліп майдалап, жұқартып турап аламыз. Және де ыстық суға күрішімізді алдын ала салып алатын боламыз. Кішкене ыстық су болса болғаны. Мінекей күрішімізді дайындап, мінекей жуып, суын төгіп алған соң фарш 400-500 грамм шамасында фаршымыз, пиязымыз және мінекей ыстық суда тұрған күрішімізде барлығын қосып алдық. Тұз, бұрыш шамасына қарай, дәміне қарай қосып алсаңыздар болады. Мінекей тұзымыз бен бұрышымызды қосып жақсылап араластырып алатын боламыз. Мінекей осындай бұрыштың түрінен қосып алдым. Енді барлығын жақсылап езіп, пиязымызды езіп тұрып, мінекей жақсылап араластырып алатын боламыз. Мінекей барлығын жақсылап араластырып алдық. Бір келке етіп араластырып алған соң, енді тәтті бұрыштарымызға салатын боламыз. Мінекей тәтті бұрышымыздың ішіне жақсылап салып аламыз. Дайын фаршымызды. Басқа ешқандай артық нәрсенің қажеті жоқ. Осы күріш, фарш және пиязымыз болса болғаны. Мінекей барлығын нығыздап салып алған соң, қолымызбен кішкене басып, ішін осындай қуыс етіп қалдыратын боламыз. Сол кезде толықтай өзі нормасына толып, тәтті бұрыштың іші толықтай толып, әдемі, таза, ешқандай жарылмай әдемі болып пісетін болады. Мінекей кішкене ғана осылай саусағымыздың ішіне осындай қуыс қалдыратын боламыз. Сол кезде тәтті бұрыштар өте әдемі болып пісетін болады. Мінекей барлығын дерлік дайындап алдық. Мінекей бір келкі өте әдемі болып шықты барлығы да. Енді қайнап тұрған суымызға салатын боламыз. Мінекей біздің осы уақытта суымызда қайнап дайын болып тұр. Енді осыған бір картошка, бір сәбіз шамасында қосып алдым. Мінекей қайнап тұрған уақытында қосып алдық. Енді тәтті бұрыштарымызды мінекей осылай суға батып кеткенше осылай толығымен барлығын салып жайғастырып алатын боламыз. Және отымызды, газымызды кішкене азайтатын боламыз. Жай отта қайнауы қажет болады. Достар, міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Өте керемет, өте дәмді және тәтті бұрыштар жарылмай, голубцымыз өте әдемі болып пісетін болады. Енді барлығын салып алған соң, тұзымызды қажетті мөлшерде салып алатын боламыз. Мінекей осылай бір қайнаған соң, жай отта, міндетті түрде жай отта пісіретін боламыз. Енді қазанымыздың бетін жауып, жай отта қалдыратын боламыз. Мінекей достар, менде уже пісіп дайын болды.
мінекей көріп тұрғандарыңыздай ешқандай тәтті бұрыштарымыз жарылған жоқ. Сорпасы да біркелкі, таза, өте әдемі болып шықты. Ең бастысы артық ешқандай кілкілдеген майы да жоқ. Барлығы да өзінің нормасында өте әдемі болып пісті. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Менің арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде қазақша контентті қолдап, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар, достар. Мінекей қараңыздар, қазір сіздерге бөліп көрсететін боламын. Өте әдемі болып шыққан тәтті бұрыштар мінекей өте әдемі болып шықты. Күріші де мінекей өзінің нормасында өте әдемі болып шықты. Ал достар, назарларыңызға рахмет. Менімен бірге болған әрбір жанға, оқырманға алғысым шексіз. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Алда көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.